Жатағым қолындағы жасанды интеллект бүгінде жаһандану кезеңінде әлеуметтік желілердің немесе ғаламтордың кең ауқымда дамуы, соның ішінде жасанды интеллект, чат GPT, осындай сынды түрлі платформалардың дамуы қоғамға үлкен бір пайдалы тұстарын беруде. Және сәйкесінше осы пайдалы дүниелерді өздерінің мақсатына пайдаланатын түрлі діни топтарды айтып өткеніміз жөн болады. Жалпы түрлі деструктивті діни ағымдар қазіргі кезде заман ағымымен бірге ілесе отырып, осы жасанды интеллектті өзінің мақсатына сәтті пайдалануда. Яғни олардың түрлі қауымдастықтарына, түрлі телеграм чаттарына тіркелу арқылы сіздің арнайы жеке деректеріңіз өздерінің базасына сақталуымен сізді жалпы айтқанда қаржылай алаяқтық әрекеттерін біз байқап жатырмыз, және осындай фактілер тіркелуде. Олардың белгілі бір қайырымдылық ұйымдарына қаржылай көмек беру арқылы да олардың тұзағына түсіп қалып жатқан жайыңыз бар. Және де қазақи нұсқадағы түрлі молда ишандарды бейнелеу арқылы өздерінің түрлі идеологиялық әрекеттерін қоғамға жарнамалау мақсатында жалпы жастарды адастыру үстінде.